Мункаратул хаммамат, одан кейін мынау жаңағы жуынатын жерлердегі тыйымдар бар. Енді бұл нәрсені сіздер жақсы білесіздер енді. Ол бірінші үлкен айып нәрсе бұл ауреттің ашылуы. Міне осындай жерге барудан, ашық аурет жерден, ол аурет ер адамдікі кіндік пен тізенің арасы болып саналады. Айыл адамдар, мұсылман әйел адамдардың аураты бір-бірінің алдында кіндігі мен тізесінің арасы есептеледі. Ал егер мұсылман әйел мен басқа дін өкілдегі әйелдердің арасындағы аурат кеудемен жаңағы тізенің арасы болып жабылады. Бұл тәртіпті, әдепті шариғатымыздың негізі білу керек, біз жеткізуіміз керек. Сондықтан мынау жаңағы осындай жуынатын орындарда болатын ең бірінші айып бұл жаңағы мынау аураттың ашылуы де. Енді оны ескерту керек, біз ескерткенде ол бізді тыңдай қояды дейсің ба? Сондықтан ондай жерге бармаған жақсы болып табылады. Одан кейін мынау жаңағы тағы бір әдепсіз болып саналатын нәрсе мынау жаңағы осы көпшілік орында адам өзінің жаңағы ауратты жерін ұстау, тіпті жабық болса да дейді. Сондықтан бұл адамның өз үшін харам емес, бірақ оған қарау харам болғандығы үшін біз адамды бір харамға себеп керек. Мен білемін, мысалы, что кіндігім мен тізем жабық тұр, бірақ мына жақтан қолымды салып алып, жаңа мына жаққа бүйтіп отырсам, маған бола береді ол өзіме болғаннан кейін. Бірақ қарап отырған сізге қолайсыз жағдайға түсіргендігім үшін кешір қойсын. Түсіндірейін деп жатқаным ғой енді оны. Жабық аурат дейді. Бірінші аурат ашық болса дейді, екінші аурат жабық дейді. Бірақ жаңадай бүйтіп, жаңадай қасып, болмаса жаңа бүйтіп ұстап отыр, ол жаңағы оның өзіне айып емес. Бірақ қарап отырған саған ыңғайсыз жағдай болғандығы үшін, сондықтан бауырым қойсай, бәрімізде де бар, Құдайға шүкір деп қоясың. Оны оңаша жеке ана душтың астына кірген кезде дегендей. Одан кейін мына бір ескерту дейді, енді ол мынау ерте кезде қалай болды, біздің күнімізге кіреді. Мынау дәрет алуға сен кірдің, хаммамға кірген кезде сен дәрет алып шықтың, ана жерге су, аяқтың асты су болып жатыр. Келесі адамның кірген уақытта тайып жығылу қаупі болған жағдайда ескерту саған міндет болып табылады. Шығып бара жатқан кезде сенің атын бір бауырым байқашы, мына жерде тайып жығылма деген секілді ескерту жасап кету керексің. Болмаса жаңадай жерді құрғатып, келесі адамға қолайсыздық туғызбау саған міндет болып табылады.